Армысыздар, ардақты ағайын, құрметті жерлестер. Біз бүгін ауданымызға белгілі өнер ұжымы, ауданның мәдениетін дамуына орасан үлес қосып жүрген 10 жылдық тарихы бар Асылмұра ардагерлер ансамблімен кездесіп отырмыз. Осыдан 10 жыл бұрын ардагерлер ансамблі өмірге келіп, біз биылғы жылы қарттар күніне орай ардагерлер ансамблінің шығармашылық кешін жоспарлаған боламыз. Өкінішке орай, осы пандемияға байланысты бұл кездесу онлайн түрінде өтеді. Ал енді ардагерлер ансамблінің мүшелерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Асылмұра ардагерлер ансамблінің музыкалық жетекшісі Төлеубек Құдайбергенұлы Алтынбеков. Төлеубек Құдайбергенұлы бүгінгі таңда аудандық мәдениет үйінің көңіл толқыны халық аспаптар оркестрінің музыканты. Және осы Асылмұра ардагерлер ансамблін әнге дайындап, солардың жетекшісі болып қызмет атқарып жүр. Оның қасында отырған ақ жаулықты ардақты анамыз Бағи Қуанышбайқызы, ұлағатты ұстаз, ардагер ұстаз, осы Асылмұра ардагерлер ансамблінің басшысы деп айтуға да болады. Қайнекем Батқалғызы, ардагерлер ансамблінің құрылғаннан бірінші күннен бастап осы жерде жүр. Оң қолынан өнер тамған шебер, дәмді тағамдарымен осы өзінің қасындағы әріптестерін қуантып жүреді. Қайнекем Батқалғызы медицина саласында көп жыл еңбек еткен. Айгүл Нұрғалиқызы осы әжелеріміз бен аталарымыздың арасында ең кенжесі деп айтуға болады. Кереметтей әнші Айгүл Нұрғалиқызы сауда ардагері. Оның қасындағы Раушан Жекбайқызы керісінше осы ардагерлер ансамблінің үлкені деп айтуға болады. Бүкіл саналы өмірін осы сауда саласына арнаған, қазіргі кезде әлі күнге дейін кәсіпкер деп айтуға болады, өзінің жеке дүкені бар. Төкеш Сағатбекұлы осы Ұржар өңірінде Қазақтың ұлттық домбырасын дамытып жүрген азаматтардың бірі, көптеген әндердің авторы, Еркеғали Рахмадиев атындағы музыка мектебінен зейнеттік демалысқа шыққан ұлағатты ұстаз. Амантай Әліпұлы да Еркеғали Рахмадиев атындағы балалар музыка мектебінің негізін қалаған ардақты ұстаздардың бірі. Ол кісінің шәкірттері бүгінгі таңда көптеген белгілі күйшілер, музыканттар. Амантай Әліпұлы да тамаша әндер шығарып, Ұржар вальсі деген әні бүгінгі кезде біздің сахнада жиі орындалып жүр. Амантай Әліпұлы ол да ардагер ұстазымыз. Жұманбай Қожахметұлы бүкіл саналы өмірін ауыл шаруашылық саласына арнаған, зейнеттік демалысқа шыққанда сол жас кезіндегі шықпаған әнін бүгін біздің сахнамызда шығарып, халықтың құрметіне бөлініп жүрген ардақты азамат, Ұржар ауданының құрметті азаматы. Бейсен Мұхамеджанұлы. Бұл азамат туралы да көп айтуға болады. Ауданымыздың құрметті азаматы, көптеген орден медальдардың иегері. Зейнеттік демалысқа шықса да қоғамдық жұмыспен белсене араласып, осы ардагерлер ансамблінің белді мүшесі, бүкіл саналы өмірін ауыл шаруашылық статистика басшылық қызметтерге арнаған. Аға, қош келдіңіз. Алматай Сләмұлы да біздің ардагерлер ансамблінің өте бір белсенді мүшелерінің бірі, бүкіл саналы өмірін ішкі істер бөлімінде қызмет еткен. Шеніңіз қандай? Батполковник болып зейнетке шыққан, арамыздағы командирлік дауысы бар ерекше әншіміздің бірі. Қабиғазы Хафизұлы, бұл да осы азаматтардың ішінде кенжесі деп айтуға болады. Өзінің ақындығы бар, тамаша әндерін шығарады, өзі домбырамен ән орындайды. Асылмұра ардагерлер ансамблінің белсенді әншілерінің бірі сауда саласында еңбек еткен. Төлеукамал Айтжанқызы, ардагер ұстаз, 6-шы орта мектебінде 40 жыл еңбек еткен. Бүгінгі таңда өзінің әдемі дауысымен Ұржар жұртшылығын тамсандырып, осы Асылмұра ардагер ансамблінің әншісі болып жүр. Оралхан Жүнісханқызы өнер саласында еңбек етіп, сол өнерін бүгінгі таңда Асылмұра ардагерлер ансамблінде жалғастырып жүрген жақсы әншілеріміздің бірі. Тұрсын Әбеуқызы зейнеткерлік демалысқа Жансүгіров атындағы орта мектептен шыққан, ұстаздық қызметін абыроймен атқарып, бүгінгі таңда жас ұрпаққа тәлім тәрбие беруден де жалықпайды. Осы Асылмұра
ардагерлер ансамблінің құрамында әнші болып жүр. Нұрзипа Бейсенбайқызы өзінің еңбек жолын Ұржар аудандық мәдениет үйінде бастаған. Міне, зейнеткерлік демалысқа шыққанан кейінде өнерден қол үзбей домбырамен өзін сүйемелдеп ән салады ансамбльдің белсенді мүшелерінің бірі. Сонымен қатар, бұл ансамбльдің құрамында Ақжолтай Айтбергұлы бар екенін айтқымыз келеді. Ол азамат осы Ұржар өңірінде грек-рим күресінің негізін қалаған белгілі спортшы ауданымыздың құрметті азаматы. Қазіргі кезде іссапарға кетіп, бүгінгі кездесуімізде жоқ. Құрметті ардагерлер, міне бүгінгі таңда біз 10 жылдық мереке тойымызды тойлап отырмыз. Құдайға тәуба. Сол 10 жылдың ішінде жастарға патриоттық тәрбие беру, артымызға із қалдыру, өзіміздің бұрынғы істеген ісіміздің жалғасы ретінде жастарымызға өнер, білім, тәрбие беру жолында қызмет етіп жатырмыз деп ойлаймыз. Барлығымыздың ойымыз негізге патриоттық сезімді ояту жастардың. Міне сол патриоттық сезімді ояту үшін біз осы ардагерлер жиналып, Асыл мұра ансамблін құрдық. Бұл Асыл мұра ансамблін құрудыңда өзі ерекше аты бар. Асыл мұра. Біз артымызға мұра қалдырып отырмыз. Әрбір мүшеміз ерекше, ерекше жаңағы еңбек еттік. Ардагерлік жаңағы жақсы қартаю заманға келгеннен кейін осындай ұйым құрып, мектеп аралап, жастардың ортасында болып, өзіміздің бойымыздағы барлық күш қуатымызды балаларымызға берсек, сол балаларымызға берген тәрбиемізді жастарға да берсек деген негізгі ойымыз сол болды. Енді жыл сайын бізде мектепті жоспарлы түрде облыстан жоспар келеді. Сол жоспарға лайықты бізде жоспар құрамыз. Бір жылға ол жоспар бекітіледі өздеріңіз білесіздер. Сол бекітілген жоспар бойынша біз мектепті араладық. Алғаш жылдары мектепті аралғанда енді қысқа да, суыққа да қарағамыз жоқ. Қаншама анау бақтыдан бастап, таскескен ауылына дейін барып, қиыр жатқан мектептерге арасында баралғамыз жоқ. 30 мектепті араладық. Алғашқы энергиямыздың соншалықты жаңағы бар екендігін сездірдік енді. Міне қараңыздар. Дегенмен 10 жылдың ішінде бізде 10 жас қосыппыз. Әлі біз қартайдық деп есептемейміз. Әлімізде, күйімізде, биімізде өзіміздің жасымызға лайықты тіпті өлең шумақтарды да жатқайтып жібереміз. Міне бұл сіздердің жастарға деген алдыңғы ата әжелердің патриоттық сезімінің әлі де қуаш күштеріңіздің барлығы. Мен сіздерге ризамын. Барлық әр жылда берілген тақырып бойынша жылда соғыс ардагерлеріне жаңағы биылғы 75 жылдығы болса, Әл-Фарабидің 1150 жылдығын өткіздік Бауыржан мектебінде, Жансүгір мектебінде үш ұрпақ, үш жаңағы Бейімбет, Ілияс, Жансүгір міне осылы үш арыстың жаңағы мектеп коронавирусқа қарамастан біз өткізіп жаттық. Кейін кезде Чапаев мектебінде білесіздер, партизан атамыздың аты ма? Мешітбай Хасенов. Мешітбай Хасеновті туралы көп шығармашылық кештерге жолықтық. Міне солардың жаңағы есімдерін сол кезде сол ауылдың соғыс ардагерлерін ұрпағын шақырдық өздеріңіз білесіздер. Сол ауылдың еңбек ардагерлерін шақырдық. Ұстаздар, балаларымен келіп, қандай қуанышқа бөлендік. Біз әрбіреуінен жаңағы флешкамызға жазып аламыз. Әрбіреуінен фотосуреттер шығарып отырамыз. Альбом жасаймыз. Альбом жасаймыз. Міне осының барлығы біздің келешекке қалдырып отырған жаңағы ардагерлеріміз бар екен. Бізге деген жаңағы жан нашырлығы бар екен. Біз ол жаққа құрғол бармаймыз, өздеріңіз білесіздер ғой. Зейнетақыларыңыздан сыйлық апарасыздар. Зейнетақымыздан шапанды апарамыз, орамалшықты апарамыз. Оларды келген қонақтарды барған мектепке салмақ түсірмейміз. Біз өзіміз
сол шақыртқан қонақтарымызға сый құрметтерімізді орамал тұм болмайды, жол болады деген қазақтың ырым бойынша жаңа құрмет тұтамыз. Міне соған біз қуанып үйімізге жетеміз. Қуанышымызда шек жоқ. Бірақ осының барлығын жұмыс істеп жүргенде мысалы мәдениет үйінің жұмысына біз қатты ризамыз. Көлік сұраса көлігімізді береді. Жаңа қосымша кішкене ерекше болсын деп артистер сұраса артистеріміз де береді. Біз бақыттымыз. Біз бақытты жандармыз. Өйткені халық ортасында жүрміз. Халықтың рахметіне бөленіп жүрміз. Есте қалатындай, Асыл Мұра ансамблі келді деп қандай керемет қарсылар. Военный рухтар әскери тәртіппенен ұлдарын киіндіріп қойып тұрып, бізді ортаға шығарып қарсы алады. Одан отыратып, жаңағы шашуларын шашады. Міне осы құрмет бізге азық. Сондықтан құрметті ардагерлер, біз бақыттымыз. Ойда отырғамыз жоқ. Үйдегі шаруанда бітіреміз. Далада жүріп, ісімізді бітіреміз. Мысалы, үйдерді даралаймыз. Енді бір мен ерекше айтып кететін, жаңағы мына Науалдағы балалар үйіне барғанда, Науалдағы балалардың саябақта демалып жатқан кезде барғанымызды ерекше есімізде әлі. Қалай бардық? Апа атадан сарқып деп, біз кәдімге көлік жасап апардық. Әрбір балаға міне. Әрбір балаға көлік жасап апарғанда өзіміздің жүрегіміз езілді. Балалар автобустан түспей жатып, жетектеп, барлығымызды алып жүргенде, енді қалай елжіремейсің. Міне, сондай жаңағы жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Әр мектепке барғанда қуанышпен қайтамыз. Әр мектептің құрметіне бөленеміз. Бізге сол машинамыздың түсіріп жатып, жетектеп алып кетіп, жаңағы құрметтеп жоғары шығарып жүргенің өзі бізге бақыт. Сол бақыттан біз айырмайық. Сол бақытты біз өмірімізге азық берсін, сол балаларды аралағанымыз. Сол балалардың құрметтен құрметіп, бізге әр уақытта шашы болып, шашы деп ретсін. Ой, рахмет. Сіздерге біз ризамыз айналайындар. Расында да ардагерлер ансамблі тек қана сахнаға шығып, ән салып, өздерінің өнерімен бөлісіп қана жатқан жоқ. Сонымен қатар жас ұрпақтың тәрбиесіне де үлкен көңіл бөліп жатыр. Себебі бұл азаматтардың қай-қайсы болсын өз заманында беделді қызмет атқарған. Олардың айтары да көп, берері де көп, бөлісері де көп. Әсіресе мына ұстаздар, кешегі ұстаздар қауымы бүгінгі мына ардагерлер ансамблінің негізін құрап отырған осы бүкіл өмірлік тәжірибесін бөлісіп жатады. Жаңағы Науалы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне деген қамқорлығының өзі қалай ерекше айтуға болады. Ата-ананың мейіріміне мұқтаж болып жүрген жандар қандай жағдайлар жақсы болса да, мына үлкеннің, ата-әженің, ата-ананың мейірімі оларға бүгінгі таңда өте қажет. Рахмет сіздерге, алдарыңыздан шықсын, Алла разы болсын. Мына әлі күнге дейін қоғамның сіздерге мұқтаж екендігі, сіздерді іздейтініміз, сіздердің қоғам өміріне белсене араласатынын өзі үлкен бақыт деп өздеріңіз айтып жатырсыздар. Мына кейінгі ұрпаққа бұл сабақ болсын деп ойлап тұрмын. Кейінгі ұрпақ сіздерден өнеге алып бой түзеп жүрсін. Енді бір тамаша әннің орындалатын сәті келді деп ойлаймын. Жаңа өздеріңіз ақылдасып, Нұрғиса Тілендиевтің Өз елім деген әнін айтсақ. Oh, my God.
Құрметті ағалар, апайлар, енді өздеріңіз білесіздер. 2020 жылды президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Абай жылы деп жариялап, Абайдың 175 жылдығы тойлануы туралы жарлыққа қол қойған. Осы мақсатта барлық өнер мәдениет саласында, білім саласында, басқа да қоғамның әр саласында еңбек етіп жатқан мекемелердің барлығы да Абайдың 175 жылдығына ат салысып, әртүрлі челленждер өткізді, әртүрлі концерттер өткізді. Енді бұл той кеңінен бүкіл республика деңгейінде халыққа ортақ той болар еді. Мына бүкіл әлемге төнген індетке байланысты оның барлығы да шектеулі болып, онлайн форматында өтетін болды. Енді менің білуімше, сіздерде бұл Абайға арналған өнер додасынан тыс қалған жоқсыздар. Осы мектептермен бірлесіп, бірталай жұмыс атқардыңыздар. Сол жайлы айтып кетсеңіздер. Енді біз енді белгі таңда 4 мектепті араладық. Бауыржан Момышұлының атындағы мектепте, одан кейін Болат Тұрлыханов атындағы мектепті, Ілияс Жансүгіров атындағы және Мешітбек Қасенов атындағы мектеп. Осы мектептерді аралағанымызда біз Абай туралы ең бірінші мектептерге алдын ала тапсырыс беріледі жоспар бойынша. Сол жоспар бойынша жаңағы бізге мектеп өз тарапында дайындалып жатқан іс-шараларына шақырыламыз. Шақырылып, қатынасып, мына Абай туралы өткізгенде Бауыржан Момышұлының атындағы мектеп ерекше болды. Абайдың бала кезінен бастап, Абайдың тоғжанға ғашықтығын көрсетіп, міне есейген кездегі заманын көрсетіп, Абайдың өмірге деген көз қарасына дейін жаңағы өлең шумақтары оқылды. Енді ол әрбір тақырыпқа біз мынандай жаңағы альбом жасаймыз. Ол альбомда мысалы міне Абай атамыздың, одан кейін ол кісінің жаңағы жоспарымыз астында тұрады. Міне Абай атамыз туралы жақсы сөздерін жазып алдымыз. Одан кейін ол газеттерде қиындыларын ең қажетті балаларға жеткізе алатындай міне осындай фотосурет, газет суреттерін, қиындыларын өстіп альбом жасап қоямыз шағын. Өйткені кейбір кезде осы кітапты оқып отырсаңыз, Абай туралы не жаңалықтарды еске түсіреді. Міне сондықтан біз ондай жағдайда балаларға естеріне саламыз. Енді бұл жөнде айтуға көп болады, бірақ біздің достарымыз жалғастырсын, е? Айтсын. Қалай өтті, дөкшен мәнерін өзін жеткізді. Абайдың 175 жылдығына біздің ардагерлер ансамблі өте үлкен күш жігерменен дайындықпен келді деуге де болады. Өйткені осы іс-шаралардың бәрі осы кісілердің арқасында өтіп жатыр. Мектептерде балаларды қатты қызықтырамыз. Өйткені біз тек қана Абайдың әндерін орындап қана қоймаймыз. Өзім де мысалы Абайға арнап ән шығардым. Абай шәкәрім деген жыр шығардым. Осының бәрі сол жерде орындалды. Балалар қатты жақсы қарсы алды. Бізге қуанады, қызыға қарайды. Осы ардагерлердей бізде кейін өміріміздің аяғында қызықты өткізуге тырыссақ екен деген бір патриоттық сенім пайда болады ғой деп біз осы барлық жүрген жерлерімізде мен өзім кішкене композитор атағын алып ауылда сөйтіп жүргендіктен осы іс-шараның барлығына да арнаған әндерім бар. Енді оның бәрін қазір айтып жатуға уақыт жоқ. Сондықтан ардагерлер ансамблі біздің өте білімді адамдар, өте жігерлі адамдар, өте құнды адамдар. Өйткені бұлардың жүрген жүрісі, тұрған тұрысы барлығы үлкен үлгі өнеге болып қала береді деп ойлаймын. Дұрыс айтасың. Енді араларыңызда Қабиғазы ағайымыз сол Абайға арнауын орындап берсін, е? Ал құрметті ардагерлер, құрметті мәдениет қызметкерлері, бүгінгі 10 жылдық ардагерлердің құрылғанына құтты болсын. Мерекелеріңіз жақсы, шаттықпен өмір сүре беріңіздер, сіздерге денсаулық тілеймін.
Кәкім Абай, Ұлы Абай деген, Ойшылы Абай деген бір ән шығарған, соны орындап беремін. Үңкір жүрек жет алмай ғашығына, Антық зарын айт алмай асылына, Бозбала Абай ән толыға қалам қастеп, Жасап кетті өлмейтін асыл мұрға. Асыл мұрға. Ой, жәресі. Ей, Абай, кемен керім, сағана елің дедім. Әлім сенен тағылама, пір тотады. Кәкім Абай, ол Абай, ойшыл Абай, сыршыл Абай. Өй дейді. Қарран келдің көгінде, күн боп туғып, надандықпен алыстың білектірі, шерменде бөттің ау, қайран бабам, ұқтыр алмай сөзіңді, жылап тұрып, жылап тұрып. Беу Абай, кеммен керім, сағана елің дедім. Әлім сенен тағылымыма пір тұтады, Кәкім Абай, ол Абай, ойшыл Абай, сыршыл Абай. Ән жырыңмен сусындап қара қалқың, жақсым менен жаманның ұқты парқың, ұрпақтарың қастерлеп зерделеп жүр, Бабасының қалдырған мол мұрасын, мол мұрасын. Ей, Абай, кеммен керім, сағана елің дедім. Әлім сенен талама пір тұтады, Кәкім Абай, ол Абай, ойшыл Абай, Саршылабай. Ой, бәрекелді. Абаймыз бірге өшкенде айтты. Абайдың 150 жылдығына Тұрлықан фатындағы мектепте жұмыс істедім. Содан зейнеткерлікпен ауданның 8 мектебін істедім жалпы. Сол мектепте Абайдың 150 жылдығына екі үлкен шығармашылық кеш өткіздім. Бірінші, Абай ұлыдан қалған мұра бар деген жаңағы класс сағатын өткіздім. Осы класс сағатта ерекше болды. Жаңа бала Абай сол сияқты енді өрнектейсің ғой. Міне куә, міне Оралхан отырып, Орал Тілеш қазіргі менің класымда оқыған оқушы. Оралхан міне мені сол кезде осы балаларға қатты жұмсайтын. Одан кейін Абай табиғат лирикасы деген үлкен гүлдер поэсын аштым. Онда 100-ден астам гүлдің түрі болды. Ол Абай табиғат лирикасы деп атаған себебім, мен оқуға барғанда осы Абай табиғат лирикасы деген шығарма жазып, онда колхоздың жаңағы еңбек книжкасы болса, бірақ экзамен тапсырамыз. Ол 1963 жылы. Сонда Абай табиғат лирикасы деген шығарманы жазған екен, енді Абайдың 150 жылдығына Абай табиғат лирикасы деген бір файені толық жаңағы гүлдерге толтырдым. Оны кімнің арқасында? Азаматым, жарым Жонбек Қожахметовтің арқасында. Арматура керек, арматура керек, не қыласың? Маған арматура керек деп, құдайға тәубе. Сол үш айлық каникулымда тек қана сол файені жасауға шығардым. Абайдың 150 жылдық мерекесіне есте қалсын деп алып келіп отырмыз. А, рахмет, рахмет. Ал енді Абай Құнанбайұлының асыл мұраға жатпайды деп жатыр, бірақ асыл мұраға жатпайды. Бұл да жаңағы 150 жылдығына деген менің құрметім. Мен биолог. Жұмыс байлы естелік қой. Жұмысымыздан естелік болады. Кешіресіздер, енді ол архивте сақталған екен, бір айтылуға тиісті. Дұрыс, дұрыс. Енді Абайдың бір әнін орындайық. Сіздердің репертуарларыңызда Абайдың әндері бар. Абайдың әндері бар.
Ардагерлер ансамблі ауданымыздың қоғамдық, саяси, мәдени өміріне белсене араласатын бізді неше қабат айтып жатырмыз. Соның бір ерекше жұмыстарының бірі ұлы жеңістің 70 жылдығына орай. Осыдан 5 жыл бұрын ауданымыздың барлық 27 ауылдық округінің мектептерінде кездесу ұйымдастырды. Сол Ұлы Отан соғысының әрбір кезеңдері бойынша деректер беріліп, кездесулер өткізіліп, байқаулар болып, Ұлы Отан соғысы жылдарындағы әндер шырқалып, осы мына алдымызда отырған ақсақалдарымыз бен аналарымыз қыстың аязына қарамай, күннің ыстығына қарамай, жыл бойы осындай үлкен жұмыс атқарды. Биылғы Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына да бұл Асыл Мұра ансамблінің жұмыс жоспарында сондай іс-шараны жалғастыру болған. Өкінішке орай тағы да мына індеттің кесірінен және бұл індеттің жасыл көн жандарға аса ауыр тиетіндігі ескеріліп тоқтата тұрдық. Ол жұмыс әлі де жақсы күндерде жалғасын табатынын сендіргім келеді. Енді осыдан 5 жыл бұрын тағы да бір тамаша өткен жағдай. Асыл Мұра ансамблінің мүшесі Амантай Әліпұлы Әліпов ағайымыздың жеңістің құрдастары деген тамаша шығармашылық кеші өткен. Сол кеште Амантай ағайымыздың әндері шырқалып, күйлері орындалып, оркестрмен шығып, осы бір есте қаларлықтай тамаша кештің куәсі болғанбыз. Амантай ағай, енді сөз өзіңізде. Ал құрметті осы жерде отырған әжелер мен аталар, бүгінгі алдымен біздің 10 жылдық мерекеміз құтты болсын. Міне қуаныш, ал енді міне осындай мерекемізге ұйымдастыруға атсалысып отырған алдымен міне аудан әкімшілігіне мен үлкен ризашымды білдіремін ардагер ретінде. Одан кейін енді міне осы шырылдап жүгіріп жүрген мәдениеттің тілдерді дамыту бөлімінен айналайын мына қызымыз Жанкаға да мен үлкен рахметімді айтамын міне. Біз үйде отырып мынандай әлгі жаман ауырда үйде отырып қалдық. Мынандай міне бір бірімізді кездестіріп бізді жасартып дастархан жасап осындай күнді өртіп жатқан үшін тағы да мен үлкен рахметімді айтамын. Мен енді өзі 40 жылдай музыка мектебінде ұстаз болып жүріп, сонда да мына ауданның барлық сарасына енді оркестр болсын, көңіл толқын бәр саласына қатысып, ауданның намысы үшін облысқа бәрішерге бардық, атағымызды алдық, әлгі еңбек бәрі атақтарын алдық мәдениет саласында. Ал енді мына зейнетке шыққаннан кейін тағы да біз үйде жатқызбай енді көңіл жоқ бастамаймыз. Енді біз енді мына жаңағы бағи құрбымыз айтқандай үйде жатпай біз енді балаларға тәрбие бердік. Енді біз келешек мына немеренің шөберенің жағдайында отырған аталар мен апаларымыз. Сондықтан біздің мына отырысымыз келешек біздің немерелерімізге, шөберелерімізге сабақ бола ма деймін. Сол үшін де біз міне әлі қыңқыл сыңқылымыз болса да осында ат салысып міне айтқанда үйреніп қалғанбыз жас кезде ештеңеден қалмағанға. Соны міне үйде жатсақ та тұрып кеп үстел басына кеп мынандай жағдайда кездесіп бір бірімізбен қауышып отырмыз. Мұнда бір бірімізді кешсек, әлгі құдаларымен жолықсақ кішігірім базарымыз дегенсе, әжелер бас қосып аталарменен үлкен қуанышқа бөленіп, ана ұрпағымыз үйде келді қазір ұстаздықтан енді қазір үйде отырмыз ғой енді зейнетті. Енді шөбере немерелерімізге ақылымызды айтып осыдан үлгі алсақ екен дейміз. Мына мерекеміз мереке құласын, 10 жылдық мерекеміз құтты болсын. Айналайын осыны ұйымдастырып жүрген Жанка қызым мына біздің ардагерлерімізге осыдан мына онлайн кездесуімізге арнайы келіп апалары дастарханын жайып аталарымызды сағынды бір бас қосып бір кішігірім бастан ұйымдастырып жатқан жағдайлар бар. Қош келдіңіздер, рахмет.
Ал құрметті ұлыздарым, ана 10 жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын. Мына бас қосып отырғанымыз мына індеттен кейін үлкен бір қуаныш деп ойлаймын. О ағайын, біраз ғана сөйлейін. Сұм соғыстан қайтпаған әкелердің аруағына тәзім етіп қояйын. Әкеме шешем, әкем шешеме хат жазды. Отын бітті қайтшы деп. Қатына қарай хат жазды, шарбақты бұзып жақсы. О, айналайын аталар, артыңда қалған ұрпақтар өсіп бір жатыр аталар. Сұм соғыстың кезінде малын баққан аналар, тракторын айдаған, арқалап жүріп баласын жеткізген біздің аналар. Қара қағаз келгенде көзінің жасын көл қылып жасыдау біздің аналар. Жақсы бір заман болғанда көңілді осы кетті. Айналайын аналар өтіп бір кетті өмірден қайранда біздің аналар. Ой, бәрекелді. Чек араны күзеткен ардақты біздің ұлымыз. Көк байрағы желбіреп, бұдан бұлай соғыс енді болмыз. Ой, бәрекелді. Рахмет, Раушан апай. Расында да ғой, сөзіңіздің жаны бар. Бұл аналарымыз бен әкелеріміздің балалық шағы сол соғыстың кезі, соғыстың соңы, соғыстан кейінгі ауыр заманға тұспа-тұс келді. Сол кездегі аштық, сол кездегі жоқшылық, сол кездегі қиындықтардың басы өз бастарынан өткеріп, білімдерін алып, білікті-білікті маман болып, мықты-мықты жерлерде жұмыс істеген ағаларымыз бен апайларымыз, міне зейнетке шықтық деп, әлгі отбасы ошақ қасында отырмай, күні бүгінге дейін қоғам үшін, ұлт үшін, болашақ үшін, ұрпақ үшін өздерінің уақыттарын, білімдерін, тәжірибелерін аямай бөлісіп жатқан жағдайлар бар. Айтамын. Бисмилла, бисмилладан деп отырмыз. 10 жылдық мерей тойға кеп отырмыз. Алланың ризамыз берген бағын, қартайып 70-80-ге келген шағымыз. Құдай осы бір жаста бейнет берме, төрінде сахананың шалқы көрміз. Менің өзі ата жұртымда кішкен ақындық бар екен. Қарап жатпай, мойымына бірде мен шығарып та жатам. Мен енді туралы да шығарбаймын, ұзақ болып кетеді. Ал жарайды. Мамай бір екі ауыз сөз. Енді соғыс бітуіне, енді соғыс болмасын. Мына соғыстың сұмдығын көрген сіздер ғой. Сондықтан жаңағы жойылсын соғыс деген әнді орындап, содан кейін Мамай ақсақалымыз сөзін жалғастырып кетсе. Раушан апайымыз сөйлегеннен кейін менің ойыма да түсіп отыр, менің анам соғыс кезінде трактор айдап осындай бір өлең айтамыз деуші еді, соны бір ауызын айтып берейін. Тоң бөлін етірап тұрға бір қарын дос отырды. Қиялетті жаңыз
айтып қоясың. Расында да, соғыс кезінде бәрі де майдан үшін, бәрі де жеңіс үшін деген ұранмен аналарымыз, кішкентай есін жиған балаларымызға дейін барлығы да қызмет атқарды. Күн түндемей бір түйір дән қалса да соны аналарымыз, жаңағы үлкен ақсақалдарымыз, балаларымыз барлығында жеңіс үшін деп майданға жіберіп отырды. Міне соны көрген ұрпақ бүгін біздің кездесуіміздің куәгерлері болып отыр. Ал құрметті ардагерлер, міне басымыз қосылғалы сіздер боп біздер боп 10 жыл өте шығыпты. Соны құрметтеп басымызды қосып бәрімізді жинап мына індет болып жатқаннан кейін онлайн деп жүрсіңдер ғой, соларың енді онлайн арқылы болса да қайырлы болсын бәрі арты. Оған қосарым мен, біз 80-нен жасымыз ашып кеткен адам, асқан адамдармыз. Мына ардагерлердің шалы болсын, кемпірі болсын көбейту керек. Дұрыс айтасыз. 20 адам дегесін ол районный қор болсын, үлкен қор болу керек. 50-60 адам отырса, тұрса. Мына сені толып тұрса кемпір шалға. Ана жақтан кеп жастар кеп көріп отырса, қандай қуанар еді. Халықты көбірек шақырып, көбірек қосу керек бұған. Біз енді жасы келген адамдар жаңа соғыс туралы айтып жатсыңдар, соғыстың басталған кезінде біз 4-5-6 жастағы бала кезіміз. Өзіміз соғыспасақ та қиыншылығын көрдік, жоқшылықты көрдік, қайыршылықты көрдік. Малын бақтық, қолсын бақтық со заманымыз. Ал енді мына заманда осылай үлкендер қосылып, жастарға тәлім тәрбие беріп жатқанымыз үлкен қуаныш. Бәріміздің бала шағамыз өсіп келеді, өніп келеді. Солар үйге барғанда сендердің әр қайсыларыңның кішкентайы болсын, естігені болсын, бәрін айтып жатады. Менің атам бәлен жерде өлең айтып жатыр, бәлен апам бәлен жерде өлең айтып жатыр. Осының бәрі сол балаларға тәлім тәрбие. Себебі біздің беріп жүргеніміз сол ғой. Мен енді өз басым сендердің бастарың көбейе берсін, біз сияқты шалдар 80-нен кейін шыға бастасақ деген ой бар мен. Әмин айтқан. Тәубе, мына районның хоры болғаннан кейін, әлгі 50-60 отырған дүрілдеп осы жерде скамейканы қойып дүрілдеп тұрса қандай жақсы? Бастары ғана көрініп қандай дүрілдеп жатсақ. Район болғасы үлкен қор болу керек. 20 адам деген ол түкке де тұрмайды. Бұрынғы уақытта әр қалқоз өзінің сельсоветі болды, өзінің дирекциясы болды, өзінің профсоюзы болды, партиясы болды, тәлім тәрбие солар болатын ол кезде. Қазір міне ешқандай мероприятия жоқ. Әр халық біз баратын болсақ, мысалы қандай қарсы алады? Қол шапалақтап тұрып қарсы алады. Неге десеңіздер, районнан халықты күтеді, көрсетсе, бірдеңе көрсек, ояны бәленді көрдік, ояны түгіленді көрдік деп жатса. Рақат емес па? Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Ал енді бізде тәрбие деген, мен жаңа қалқоздар әрқайсы өзімен өзі болады тәрбиелейтін. Біз қазір одан қалдық. Ешкім бізге тәрбие, жастарға мектептен кейін түпті тәрбие жоқ. Әрқайсыңыз дегені мешок, жұмыс. Ананы алып кел, мынаны шауып кел, одан басқа жұмыс. Үйіндегі 5-6 қойын, он шақты ері қарасын қарайды, одан басқа. Тәртіп жағынан, тәрбие жағынан ешқандай не жоқ. Емен дейді, тәрбие жоқ бізде келешекте. Ал көбейу керек деп отырғанымыз сол, осылай айтып жүріп, халыққа түсіндіре жүріп, ортасында жүрсек, олар бізді қарсы алады, қуанады. Жастар сонан кейін тән тәрбие ала бастайды. Ой, бәрекет. Сөйлі бір сөз көп, мен болам, болдым ғой дейін. Болды, болды. Реклама, реклама. Ал құрметті ардагер азаматтар, бүгін бір сәтті күні басымыз қосылып отыр. Осының бәрін ұйымдастырып жүрген мәдениет саласының қызметкерлеріне көп рахмет айтамыз. Осы жолда дастархан басында отырған азаматтардың барлығы әртүрлі салада жұмыс жасаған. Бүгін сол зейнеткерлікке шығып
бұрын көрген бейнеттің зейнеткерлігін көріп, зейнетін көріп отырған азаматтар, жаңа Жыланбай ағамыз айтты ғой, жақсылық та көрдік, жамандық та көрдік деп, бүгін міне қаншада балалар тәрбиелеп, бүгін сені міне қатарымызда 82-сіне келсе де бірге жүріп, осы ауданның мәдениет саласына үлес қосып жүр. Біз де сол үйде жатпайық деп әйтпесе елдің бәрі күледі, бұлар не біледі? 70-ден асқанда қағынған құбылар деген атқа шыққанымыз бар. Жоқтан осы ауданды өскеннен кейін, осы ауданның суын ішіп, осы ауданның қызығын көріп жүргеннен кейін, зейнетке шыққаннан кейін біраз мынау осында ұйымға келіп, өзімізше үлес қосқан ойымыз бар. Өйткені замандастарымызбен кезігеміз, үйде отырсаң отырып қаласың, ешқандай жұмыс жоқ үйде. Сондықтан мында басымыз қосылып, замандастарымызды көріп, елмен жұртпен кезіп дегенше, өз әлімізше елге ақыл айтып, болашақ жастарға үлгі көрсетеміз бе деген ойымыз бар. Оны жастар өздері біледі. Қазіргі жастардың заманы басқа заман, біздің заманымыз басқадай болды. Енді әр нәрсе өзінің уақыты ғой. Сонда да ескіні еске алу керек. Рухани жаңғыру деген мына ұранымыз бар, түсіп жатқан бағдарлама бар сондай. Сонда жаңғыруға еске алу үшін осының бәрін көрсетеміз. Болашақ ұрпақтарға есінде қалсын дейміз. Қазір жақсы заманда, жақсы дәуірде, жақсы өмір сүрген адамдардың барлығына жақсылық тілейміз. Бірақ болашақты ойлай білу керек, болашақты көріп, еске түсіру керек деп ойлаймын. Сондықтан осы саланы басқарып жүрген азаматтардың мына мәдениет саласында жұмыс істеп жүрген мына Төлеубек біздің ыстық суығымызға көніп жүрген Төлеубек рахмет дейді. Жатқан жерімізден телефонға звондап шақырып алады. Ұйықтап кетсек тұрып келеміз осында. Сондықтан Төлеубек міне баянды бір өзгертеміз деген бір сөз бүгін тағы да айтып аудан басшыларын есінеп шығып қояйық дегеніміз ғой енді. Баянды өзгертсек. Сондықтан Төлеубек саған көп рахмет айтамыз. Біздің басымызды қосып осында барлығымызды кезіктіріп, бізге осындай сен үлгі болып, бізді тәрбиелеп, әнге. Әр салағына, ауыл шаруашылық саласын істеген адамдар енді ән саласына көшіп кеткен екен. Сондықтан жақсылық тілейміз. Еліміз аман болсын, еліміз тыныш болсын, елбасымыз аман болсын. Мынау мәдениет саласында көп жылдан бері жұмыс істеп, осында жақсы еңбегі сіңіп жүрген мынау қызымызға мағзым тұрсын қызына бір гүл шығарды. Қазақстанда жоқ шапан қызымызда бар екен мәдениет саласында. Құрметті ардагерлер, мерейтойыңыз құтты болсын. Дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын. Өсіп гүл жайнап жүре берейік. Мен бір ән айтып берейін. Той той базары, той базары, тойлай келдім ай. Алтын сақа қолға алып, ойнай келдім құрбым ай. Танысым бар бұл тойда, туысым бар ай. Айтысам деп өзімге, ойнай келдім құрбым ай. Тау етегі бүлдірге, Құрметті
ардагерлер ансамблі. Бүгінгі 10 жылдық мерекелеріңізбен барлықтарыңызды құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, жанұяларыңызға амандық тілеймін. Мына алдымызда қарттар мерекесі келе жатыр. Жылдан жылға қарттар күніне жете беріңіздер. Аман болыңыздар. Одан кейін ұстаздар мерекесі келе жатыр, октябрьдің бірінші баспасымен. Оған да құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, ұрпақтарыңыз өсе берсін. Енді осы аудан орталығындағы үлкен орта мектеп, Жансүгір мектебінде мен 1971 жылдан бастап, 2009 жылға дейін 38 жыл осы бір мектепте математика пәнінің мұғалімі болдым. Біз жалғыз ән айтып жүрмейміз, жаңа бағы апай айтып кетті ғой. Ол сонымен қоса балаларға жаңағы тәрбие беру ісімен айланысып жатырмыз. Ол мектепті сол көп істегендіктен менің екінші үйім болып есептеледі, ешқашан да ұмытпаймын. Бүкіл бала шағам, бүкіл өмірімнің бәрі сол мектепте өтті. Сондықтан сол мектепте қазіргі кездің өзінде мен байланыс жасап тұрамын. Тәрбие сағаттары болсын, ата-аналар жиналысы болсын, мына абай несіне арнап кабинет ашуды мен қарым қатынаста болып тұрмын. Сондықтан барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Оның үстіне осы математика пәнінің мұғалімі болғандықтан математиканың тілімен барлықтарыңызға максимум бақыт тілеймін. Минимум реніш. Жолдастарыңызға параллель болыңыздар, бір кісіге перпендикуляр болыңыздар, интегралдана беріңіздер, дифференциалдана беріңіздер, туындыдай туындап, дөңгелектей дүниеде ойнап көліп жүре беріңіздер. Әмин айтқаныңыз. Құрметті менің ағасы, мұра ансамблінің әбәлелері, аталарым, әжелерім. Сіздерді өте құрметтейміз. Өте өнегелі жастарға әр жақ саладан өнеге беретін ата мен әжесіздер. Мен сіздерге басым дейіп, бүгінгі сәлемді ән мен жолдағым кеп отыр. 10 жылдық мерекелеріңіз құтты болсын. Осылай ортамызда ойнап күліп, жастарға, келешек ұрпаққа өз өнегелеріңізді беріп, үлгі болып, әндеріңізбен, сәндеріңізбен, қаттықтарыңызбен әрқашанда халқымыздың, еліміздің, болашақ ұрпағымыздың ата әжелері болып, ұзақ өмір сүріп, жастарыңыз қартаймай көңілдеріңіз жасарып жүре беріңіздер. Әрқашанда бақыт тілеймін жанұяларыңызға, немере шөбелеріңіздің қызығын көріңіздер. 10 жылдық мерекеміз құтты болсын барлықтарыңыз. Ой, бәрекелді. Келе жатқан мерекелеріңізге. Рахмет. Енді біз төкен тәтекеміз өлең айтып береміз. Сіздерге тілек айтайын, құрметті ардагерлер, құрметті замандастар. Бүгінгі міне бас қосып отырғаным жерде қуаныштымыз. Осы денсаулықтың арқасында деп ойлаймын, және бала шағамыздың арқасында емін еркін шақырса келе қаламыз. Осы бүгінгі мерейтойымыз 10 жылдық, қайырлы барлығымызға құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, аман болыңыздар, жанұяда ең бірінші балаларымыз аман болсын. Осындай мол дастарханда енді өстіп тағы да сұхбаттасып жүре берейік. Тойымыз тойға ұласын, келе жатқан қарттар күні бар, ұстаздар күні бар. Мен өзім ұстаз болған, қарттан ұстаздар күнінде барлығымызға қайырлы құтты болсын. Жеріміз сау болсын. Ой, бәрі. Мына Нұржеп екеміз бір ән орындап берейік. Музыкалық сәлем. Yeah.
бүгін біздің мейрамымыз 10 жыл. 10 жыл бұрын осы жерге бізді осы РДК-ға біздің ардагерлер несі бастығы Нұрлан Бек Сандыбаев алып кеп, осы жерде марқұм шысып алып болған, сол кісіге бізді тапсырып, сонда баста келіп. Мен әнші болмасам да, енді бай қатарында жүрейін деп, сөйлі сөйтіп қосылған. Мына біздің мүшеміздің көбі ұстаздар. Не басталса, осы ұстаздардан басталады ғой. Осыдарға қарап, содардан құлағымызды содардың дауысына салып, мына Нұржипа біздің ең кіші баламыз, кенжеміз. Саған бәріміздің атымызды ерекше рахмет. Қай жерге барсақ, сен бізді алдымызға шығып, бәрін жасап, көмектесіп сөйтіп жүресің. Мына Айгүліміз де солай. Бәрдеріңізге, дендеріңізге саулық, отбастарыңа жақсылық, табыс тілейміз. Балашағадарымыз, немере шөбірелеріміз аман болсын, өсіп жүре берейік. Мен өзім медицинадамын, әлі күнге дейін 10 жылдан асып кетті. Больницаның ардагерлердің төрайымымын. Әлі күнге дейін бағана айтып жатыр ғой, ал елдерге мектептерді аралаймыз сөйтіп. Сол сияқты мен де мына медицинаның ішіне барып, жиналысымды өткіземін, нелер жасаймын, ол қосымшамын. Осы жерде, осы жердің мүшесі менің ақсақалым Ақжолтай Айтбергұлы. Сол кісіне міне бағана жігіттер айтып жатыр соғысшыл деп. Ол кісі де 42-ші жылы ағасы мен әкесі соғысқа кеткенде туған, содан сөйтіп Ақжолтай қойған. Енді бүгін міне жерде жоқ. Ақсақалдар, жігіттер, гендерің сау болсын, қалмай осылай жүре беріңдер. Бағана жүкең айтқан сияқты, жанымызға тағы жігіттерді, қыздарды, шал кемпір демейді, содарды қосайық, деніміз сау болсын, бәр жақсылық тілейді. Алжымаса келді. Ама бұл. Ой, енді құрметті туыстарым деп айтсам болады. Қазір өзі туыстан да жақын болып кеткен сияқтымыз. Бірімізді біріміз көрмесек, жаңағыдай аңсап тұрамыз. Жиналып тұрғанға әуес болып қалды. Мен осында бір қатты көкейімде қалғаным, біз Мақаншыға войсковый часке бардық. Сол кезде солдаттарға өлең айтып, жаңағыдай солдаттарға жаңағыдай тәлім-тәрбие көрсетіп, өлең айтып, жырлар айтып, сондай бір жақсы концерт бердік. Сол кезде мен бір «Мама, милая мама» деген өлеңді айтқанымда, солдаттар көздеріне жас алып, әк жерде әке-шешелерін көргенде әсер етіп, мына аталарымызға қарап, мына ақжаулықты аналарымызға қарап, сондай бір жақсы әсер алып, өздері сондай бір қуанып қалды. Сол сәт есімнен кетпейді. Енді баршаңызға бағынадан бері айтып жатқан сөздеріңізге қосыламын. Елірге саман болсын, тыныштық болсын, заманымыз аман болсын. Мына жаман нәрседен аман есен өтіп, өстіп әмсе сахнада жүрейік. Жаңағыдай аталарымыз аман болсын, осы азаматтарымыздың арқасы. Мен де жолдасым бүгін келе алмай қалды. Сондықтан енді бәр семьяларыңызға аманшылық тілеймін, елдеріңізге саулық тілеймін. Өстіп қалмай бір-бірімізден осы сағына төрінен қашанда көрініп, осы ауданымыздың үлкендері боп сый құрметте жүре берейік. Енді сіздерге мен бір алып келген бір шумақ өлеңім бар еді, соны сіздерге тойбастар ретінде айтып берейін. Үржар менің мекенім, тойға келген екенмін. Өлең айтпай бұл тойда қалай кетемін. Думандаған ауылым, той жасатқан ардагер. Ардагердің тойында салам әлің тәуірім. Қарағайлы ендеше, қарағайлы ай-ай-ай, қарағайды көп жылқы аралайды ай-ай-ай. Жасы берсің
бастарыңа бас қосып, ағын судай тасыңыз. Ағын судай тасыңыз. Ой, бәрі, әнші айғырымыз. Мерекеміз таяқталық деп қалды. Енді білесіздер Алаш партиясына 100 жыл екендігін. Алаш партиясының негізін қалаушылар үш арыс туралы біз көп шығармашылық кеш өткіздік. Ең алғашында осы Алаш партиясының негізін салушы, қалаушы сазгер, ақынымыз Сәкен Сейфуллиннің осы өңірге келгенін кішкентай балаға дейін білуге тиісті. 1932-34 жылдың арығында 34 деп жазады, әр жерде әр түрлі жазады. Сол Сәкен Сейфуллиннің осы жерге келгенде ең алды осы Перзадаев деген жаңағы райкомның секретары болады. Мына төменгі біздің Ақжарда Красный Корнеттің Ақжар деген бар ма, арғы ауылы. Хутор Сталин деген қазір Ақжар дейміз. Сол Ақжарда Сәкен Сейфуллин бір жыл, бір күн болған. Хутор Ленин деп атады. Амангелді, Амангелді оған. Қазір хутор деп кетті. Сонда жаңағы бір секретарымыз ол кезде сол кісімен келіп, арбамен повозка дейді ғой енді. Сонда алғашқы мектепті салып жатқан екен ауыл. Қариясы бар, жасы бар. Ол кезде асар дейді ғой енді. Сол асардан үстіне түседі, Сәкен Сейфуллин өзінің қолын тигізеді. Кәдімгідей амандасып, енді ең алғаш кім мынау деп бәрін түсіп қалады ғой. Сол кезде ол кісі де шешініп келіп, кірпішті көтеріп, сол Ақжар Амангелді ауылының бірінші мектептің кірпішін қаласқан 32-34 жылғы аралығы деп айтады. Кейбіреу 34 деп жазады, кейде 32 деп жазады. Сол Сәкен Сейфуллин бұл кезде жаңағы қай ауыл, қай ауыл деп сұрады. Ой, бұл Красный Горный арылы деген қалып қажет. Әттеген ай деп өкінеді. Қызыл қыран бүркіттері деп қойса да болар еді деп. Бір түн жатады. Бір түн жатқанда Жатақбай деген жаңағы ақын өлеңші сияқты сөгісі кімнің Әсет Найманбаевтың жаңағы өкініп, өкінішпен айтады. Әттеген ай жаңағы кім қайтыс болды Әсет. Әсет қайтыс болып артына 131 шумағын өлер шағында жазып кетіп еді. Сонымен айтып берейінші деп Жатақбай домбыраны соғып-соғып жіберіп әнге шырқап айтады. Сол кезде Сәкен Сейфуллин бірінші рет Әсет Найманбаевтың қайтыс болғанын естіп өте қатты қайғырады. Әлгі қойынан дәптерін алып айтады, әкеш мен жазып алайын деп. Содан ол кісі сол бір естелік қалған біздің елімізде, жұртымызда Сәкен Сейфуллиннің тұяғы қалған жер. Енді сол кезде біз жаңағы 100 жылдықты мектепте өткіздік. 100 жылдығын мектепте өткіздік. 100 жылдығын мектепте өткізгенде Муренко деген Сергей Мәш деген колхоз председатель болды. Сол кісіге Мәруан Кәрібаевна екеуміз барып, сон енді осы Сәкеннің 100 жылдығын атап өтейік деп едік. Бізге әлгі орыс болса да дәріптеп жеткіздік қой. Бізге бір құнажын берді, 5 қой берді, 1 жәшік амай, ет, ауырсақ деп, бәрілігіне бір, мені оралқан қазіргі таңда куә, сол аудан бойынша 100 жылдығын өткізіп, сол мектептің алдында біз 100 жылдығын атағамыз. Сонда, мені содан кейін 120 жылдығы өзіміз, мені музейде 120 жылдығын кейінгі атаған бетіміз. Сол 120 жылдықтан Сәкеннің 120 жылдықтан бізде кішкене ескерткіш қалды. Әсет Найманбаевтың әлгі несіне барғанда, Әсет Найманбаевтың музейлі ескерткішіне гүл қойған кезіміз. Біз жетір не? Әсет Найманбаевтың. Біз бардық. Енді Сәкеннің
Кекш, бізде Құсмила Жырғалушы, әрі ұстаз, әрі ақын, бұл кісі Сәкеннің өмір жаңағы зерттеушісі деп айтсам да болады. Құсмила Жырғалушы, зерттеушісі деп үстінде отырған. Осы кісі текшілдік туралы, мына Елтай текшілдік дегенде, текшілдік бұрын Сәкен Сейфуллин бұл кегенде текшілдік деп аталған екен. Сәкен Сейфуллин аяғында жазады, келді мен апрельдің 5-інде деп. Енді мен оның бәрін толық оқымай қойын. Ал 100 жылдық өткізгенде, мына айтайын деп, Құсмила Жырғалы ұлы Қостанайда, жаңағы 100 жылдықты атағанда, мен дайындап жатырмын ғой, бүкіл дастарқын бәрін қалқыздық, жаңағы Мәрван Кәрібаевна мектептің директоры бар, бәріміз енді бастаушы өзім болсам да, менің жанымда жаңағы қостаушы мектеп директорынан бастап мұғалімдер түгел болды. Сонда апай деді, қайтсем де мен ұшып келем деді, ол кезде самолет бар. Біз Қызыл Сұңқар пьесасын қойып енді ыңғайланып жатқан кезде жаңағы Кәп Дәулеткерей оны да Абай мектебінде 10 класс оқиды. Сол кісі балаға арнау айтқыздым. Іздеймін ғой енді, айтатын баламды ол кезде аты шығып келе жатқан кезде болды. Сол Дәулеткерей айтып біте бергенде кім Құсмила Жырғалушы ұлы сонау Қостанайдан ұшып келді. Сонда өзінің сол жерде оқыған поэмасын оқыды. Ол менде бар, бірақ енді оған уақыт алмай қойды. Міне, Сәкен кішкене шыдаңыздар енді. Міне, Сәкен Сейфуллиннің барлығы тарихы бар. Біз музейде Сәкен Сейфуллиннің және осы отырған барлықтарыңыз қатынастығымыздар Сәкен Сейфуллиннің 120 жылдығын өткіздім. Осыған әрине ол оңайшылықпен өтпейді, оған даны керек, оған не керек. Жаңағы бұнда Тұрысбек Пәкішевтің кітабы менің қолыма түсті. Сонау Астанадан маған жаңағы 50 жылдық мектепті бітіргенімізге класстасым Мәрияш Кәткешевна жіберді. Соны оқысам, мына Сәкенді жаңағы ақтаған, ізденген оның жары Гүлбаһрам екен. Сол бойынша мен айтайын деп отырған осы Дөңкіл тораның артистері жаңағы Гүлбаһрамның рөлін ойнаған біздің осындағы қызымыз кім еді? Райгүл бар ма? Міне Райгүл Гүлбаһрамның рөлін ойнап көзімізге жас келтірді. Ақтап алған Гүлбаһрамды болып ақтап алған біздің Райгүліміз міне Шүкенова. Міне қараңыздар, осыны барлық жаңағы онда енді Жанақова музейдің директоры болған, осы көріністердің бәрі менде түсірілген бар міне. Міне осы біз жаңағы Сәкен Сейфуллиннің 120 жылдығын ақтап алып жастарға, онда өзіміз ғана өзімізге қоймаймыз, мектептен барлығын шақырамыз, оқушыларды, тарихшыларды шақырамыз. Міне текшілдік деп осы жерде барлығы көрсетілді. Бұл айтып отырғаным біздің Алаш партиясының биылғы 100 жылдығы, газетінің 100 жылдығы. Сол газеттің 100 жылдығына орай шығармашылық кеш мектептерде өтті. Жансүгір мектебінде 3 арыс туралы өтті. Міне сондықтан біз әр уақытта рухани жаңғыру ретінде біз Алаш партиясын ұмытпаймыз. Бізді қазақ деп атандырған Сәкен Сейфуллин. Еңбек Қызыл ту орденімен де наградталған. Бұл кісі қандай қызметте, жаңағы жоғарғы лауазымды қызмет атқарған адам. Енді ол кісінің аруағы бізді жебеп жүрсін, Алаш партиясына қазақ деп атап қойған ат беріп кеткен бұл қырғыз деген. Енді аман болайық, бар болайық. Осы кеште өте жақсы әсер алдық, жастарға жаңа үлгі боларлықтай әсеріміз бар. Сондықтан біз деніміз сау, басымыз аман болып, әр уақытта адамгершілік қасиетімізбен жоғарғы лауазымды ата әже болып атанғанымызға Аллаға тәубе. Сондықтан ортамыз ойылмасын, аман болайын, бақытты болайын, бала шағамызды қызымыз. Қызметкерлеріне, мына Төлебекке мыңда бір алғыс айналайын. Ол кісінің осы кісінің музыкалық жетекшілік ретінде енді біз шырқап жүрміз. Рахмет сіздерге. Ал енді соңғы әніміз атамекеннің әнін шырқайық. Атамекеніміз аман болсын, жайнай берсін, тілектеспіз.